Облыстың әлеуметтік-экономикалық көрсеткіштерінде оң динамика бар. Мәселен, өнеркәсіпте 763,6 миллиард теңгенің өнімі өндірілсе, өңдеу өнеркәсібінде де өсім бар. Сондай-ақ тамақ, мұнай, резеңке, пластмасса бұйымдары, минералдық өнімдер мен металлургия өндірісі артып келеді. Бұл туралы облыстық экономика және қаржы басқармасының басшысы Қамбарбек Мүбәрәков мәлім етті. Оның айтуынша, есепті кезеңде өңір бюджетіне 318 миллиард теңге көлемінде инвестиция тартылған. Бұл өткен жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 25.6%-ға артып отыр. Оның инвестицияның ішіндегі бізге 78% жеке инвесторлар құрап отыр. Ал ағымдағы жылдың 9 айында облыстың бюджет кірістерін жоспары 36.6 миллиард теңге құрап, 40.3 миллиард теңгеге немесе 110.1%-ға орындалды. Жоспардан тыс 3.7 миллиард теңге түсіп отыр. Түсімдер қарқыны 2022 жылдың тиісті кезеңімен салыстырғанда 11.5 миллиард теңгеге немесе 139.9% құрап отыр. Осы нақтылау жұмыстарының нәтижесінде 2023 жылы облыс бюджетінің көлемі бекітілген көлемнен 78.1 миллиард теңгеге немесе 13.4%-ға өсті.